Боливияның Ла-Паса қаласында тұрғындар Алла Құланның киімін киген адамдарды көріп, аң-таң жол ережесін бұзған жүргізушілерге зебралар ескерту жасап жатыр. Ла-Паста барлығы 100-ден астам адам жобаға қатысуға ниеттеніп, жолақты жылқының костюмдерін киген. Ал жергілікті билік оларға айлығын да төлеп отырады. Ұйымдастырушылар шара қоғамдық тәртіпті сақтауға септігін тигізетініне сенімді. Тайландтағы әйгілі Гвуди тасбақасы жүзу мүмкіндігіне қайта ие болды. Осыдан бірнеше жыл бұрын ол балықшылардың торына ілініп, бір аяғы үзіліп қалған еді. Өкінішті жағдай орын алғаннан кейін тай мамандары тасбақаға арнап жасанды протез жасауға кірісті. Көп ұзамай Гвуди суда протезбен жүзуді үйрене бастады. Мамандар, егер бұл тәжірибе оң нәтиже берсе, тағы 10 тасбақаға дәл осындай протез саламыз дейді. Шекспир шығармаларына қызығушылығы бар көрерменге бұл жаңалық пайдалы болып қалуы мүмкін. Ұлыбританияда Уильямның 1963 жылы жарық көрген еңбегі сатылымға қойылады. 12-ші түн Макбет сияқты 36 пьесадан тұратын туынды 4-6 миллион доллар көлемінде бағаланып отыр. Сатылым кеші 24 сәуірге белгіленген. Мың бұралған бишілер мен түрлі түсті костюмдер. Үндістан халқы егін ору науқанының аяқталуына орай мереке ұйымдастырды. Елдің солтүстігі бұл күнді Лохри деп атаса, оңтүстіктегілер мерекені Пангал дейді. Жалпы үнділіктер мейрам сүйгіш халық. Кез келген сырт көзге болмашы болып көрінетін жайттарды думандатып, әсерлі атап өтеді. Бұл күні үнді қыздары дәстүрлі билерін билеп, халық түрлі байқаулар өткізеді. Үнді асханасының сан алуан түрлі тәтті тағамдары мерекенің көркін келтіреді.